Ассалому алейкум ағайын. Эфирде әдеттегідей көзқарас бағдарламасы және мен Ирак Елекеев. Балам дейтін ел болмаса, елім дейтін бала қайдан шығады? Оқушылардың бос уақытын дұрыс ұйымдастыруы бүгінгі күннің шаруасы деп емес, келешектің қамы мемлекеттің болашағы деп қараған жөн. Бүгін біз хабарымызда балалардың жазғы демалысын талқыға саламыз. Мейманымыз Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым Министрлігі мектепке дейінгі және орта білім департаментінің директоры Жонтаева Жаңыл қарындасымыз. Қош келдіңіз, Жаңыл қарындас. Рахмет, рахмет. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Байланыс телефон жаңа ашылған қарындасымыз айтып кетті, 55-37-10. Сауалдарың болса, телефон шалуға болады, әлде менің парақшама, Facebook-қа жазып беруіңізге болады. Осы сейсенбі күні, өткен сейсенбі күні үкімет отырысында мен болғанмын. Сіз де сол қатысқан шығарсыз деп мен ойлаймын. Осы бұл балдардың демалысын бүгінгі күндегі бір күрделі мәселе, өзекті мәселе, бүгінгі мезгілге байланысты мәселе дегеннен кейін мен осы мәселені шығарып отырмын қозғалыс бағдарламасына. Демалысымыз қандай болады? Қанша бала біз демалады осы туралы бастасақ? Енді жаңа осы оқу жылын бастар бұрын 4-90 бойы білім алып балдар оқу жылын аяқтады. 25-ші шаршады. 25-ші маусым күні мектептерде соңғы қоңыраулар өтті. Енді ең маңызды кезең балалар үшін келе жатыр. Білім және ғылым министрлігі тиісті іс-шаралардың бәрін атқарып, ең бастысы методикалық барлық жұмыстарын жасады. Дегенмен, бүгінгі күні 2 миллионнан астам балаларымызды демалады деп күтілуде. Бұл 92%-дай балаларымыз демалады деп. Және де сонымен бірге екі бағытты анықтады. Бұл біріншіден біздің балдарымызды сауықтыру болатын болса, екінші атқаратын бағытымыз бұл балдарды жұмыспен қамту, балдарымызды спортпен айналысуына. Дегенмен осындай үлкен бағыттар анықталып, қазір жергілікті атқарушы органдармен бірге жұмыстар атқаруда. Енді ең бастысы бүгінгі күні біздің 10 мыңнан астам қазір осы жазғы демалыспен ұйымдастыруға мүмкіндік алып отырған біздің мектептеріміз дайындалып жатыр. Оның ішінде 211 жыл жаңағы қала сыртындағы лагерлеріміз болатын болса, соның ішінде мектептің жанында 5 мыңнан астам мектептің жанындағы ұйымдастырылған лагерлер бар. Ол мектептің жанындағы лагерлердің өзі екі түріне бөлінеді. Әсіресе ата-аналарға да айтып кеткіміз келеді. Біреуі азаннан кешке дейін тамақпенен ұйымдастырылатыны, біреуі сол сағатпенен, уақытпенен ұйымдастыратын тамақсыз деген болады. Бірнеше түрлері бар. Сонымен бірге тағы да осы екінші жыл жаңа жұмысты атқарып отырғанымыз, мына дарынды балалармен жұмыстарды жасап, бір бағытын анықтап жатырмыз. Сонымен бірге тағы да біз айтып кетуіміз керек, мына өлкетану мәселесін де қолға алып жатыр. Білім басқа бір импульс беріп жатсыз ғой. Иә, өйткені бүгінгі күні біз енді біліммен бірге өзінің елін, отанын, өзінің өлкесін білу жөнінде де жұмыстарды бастап жатырмыз. Бірінші қыркүйекте жаңа оқу жылында 7-ші сыныптарға жаңа бағдарлама дайындап жатырмыз, өлкетану деген. Ал бүгінгі күні барлық облыстық білім басқармаларының алдында аудандық қалалық білім бөлімдерінде осы бірнеше рет онлайн жиналыстар өткізіп, түсіндіріп айтылды. Бүгінгі күні аз тұрмысы қамтылған отбасынан шыққан балаларымызға, жетім балаларымызға, тағы да мүмкіндігі аз балаларымызға Астана қаласына саяхат ұйымдастыруды. Бұның барлығы өзінің елін, отанын, Астанасын білу бағытында атқарып жатқан жұмыс. Жалпы демалыстың кезін айтуымыз керек, бұл жаңа оқу жылына балдарымыздың дайындалатын уақыты, мүмкіндік алады. Жалпы біз бірінші мен 10-ші сынып арасында балдарды дайындаймыз, ал 143 мыңнан астам балаларымыз биылғы жылы 11-ші сыныпты бітіреді. 280-дей баламыз 1-ші сыныпты бітірді. 200-ден астам балаларымыз 9-ші сыныпты бітірді. Сол себепті осындай жұмыстарды Білім және Ғылым Министрлігі ұйымдастыруда. Жаңыл қарындасына Бақшан Тұрсынұлы Жұмағұлов өзінің баяндамасында үкімет отырысында арнайы тоқтап кетіп еді көп балалы аналарға байланысты балдарын осы лагерьге жіберу. Одан кейін материал жағдайлары төмен,
Осыған байланысты қандай шаралар қолданып жатырсыздар сіздер? Енді жаңа өте дұрыс айттыңыз. Біздің министр Бақша Тұрсынұлы аса мән беріп осыларға. Осы сұраққа жауап беріп, телефон сұрақ бар екен, содан кейін кірсейік. Тыңдап отырмыз, иә. Алло, саламатсыз ба? Уалейкум салам. Мен Ерекеңе бір саламатсыз ба? Қалай, жағдайыңыз жақсы ма? Мына жаныңа бір сұрағым бар еді. Иә. Бұл Жетісай қаласынан Нақипов Қуандық деген дәрігер. Siz bilim janı siz bilim jende qılım ministrinde istəyisiz qoy. Soğan jan sizge bir suraq. Mınaw jandegi aldı qazir nemerim, misal üçün qazir 7-ci klassqa ötdi sol kezde, mınaw qanday bir zakon çıqqan prikaz mine. Baldardı jan 7-ge tolmasa, bir gün, 2 gün, 3 gün tolmasa oquwa qabıldamaw degen. Balamdı 8 gün jetpey ket, qabıldamaymız dep talay jerge bardım. Balanın tası küçtü edi. Sodan jan bir bölek qabıldattım. Balam atlichni oqıp ketdi de qabıldan. Bugünki 5-ge oqıydı qazir. А егер де сол жыл бір сол жыл қабылдамағанда балам нөл оншаның тасы құрып жаман оқиды деді. Оказывается, Ахмет отлично, бес жігіттің сұлтаны атанды, жақсы оқып жатыр. Енді бұдан кейінгі немерелерінде бізді 5 күн 6 күн жетпей қалады. Оны ол қалай болады? Қазір тағы да немерем Гагарин деген немерем бар менің жандегі. Аты Гагарин. Сол жандегі мысалы үшін енді оны қабылдамаса тағы да жүгірем, тағы да жүгірем. Оның тасы құрайды, тағы мектепке қабылдамайды. Сол жөнде жаңылған. Құрметті атана. Бұл енді жаңа оқу жылының қамын оқысы атана ретінде. Бүгіннен бастап айтып жатыр. Жалпы білім туралы заңда көрсетілген 6-7 жасқа толған баланы 1-ші қыркүйекке толған балаларды мектепке қабылдауға міндетті. Сол себепті аудандық қалалық білім бөлімдері, облыстық білім басқармалары жалпы 1-ші қыркүйекте толған баланы мектепке қабылдауға ол міндетті. Енді 2-3 күн қалған сұрақтарға аудандық қалалық білім бөлімдеріне баруға болады. Кейбір бағыттарда ата-анамен бірге келісіп отырып жұмыс жасауға болатындығын айтқымыз келеді. Болмайды деп айтпайсыз ғой, өздері шешеді ғой. Болмайды деп айтпайсыз. Ал енді жаңа мен қойған сұрағыма байланысты. Ол өте маңызды сұрақ. Бүгінгі шынын айтса, жазғы демалыстың маңыздырақ сұрағы деп айтуға болады. Өйткені бар бала бірдей бүгінгі күні демалу керек. Жалпы демалысты ұйымдастырушылардың да бірнеше түрлері бар. Бұл мектеп өзі ұйымдастыратын түрлер бар. Оған мемлекет өзі бюджеттен ереже бар, өкіметтің қаулысы бар. Соған сәйкес 1% мектептің бюджетінен сол аз тұрмысы қамталған балаларға тамақпенен өзі жазғы демалысты ұйымдастыруға мүмкіндік береді ақысыз. Осындай жұмыстарды мектептің әкімшілігі, аудандық қалалық білім бөлімдері, облыстық білім басқармалары және де әлеуметтік қамсыздандыру бөлімдерімен бірігіп отырып, осы мәселені шешіп, қазір ұйымдастыру керек. Бүгінгі күні бізде қазір жергілікті ақпарат жергілікті билік өкілдерінің ақпараты бойынша бүгінгі күні бізде осы тәрізді балаларды толық мүмкіндік келеді ұйымдастыруға ұйымдастырамыз деп қазір ақпарат беруде. Жалпы бұндай барам деген өтінішін берген балалардың ата-аналары мектептерінде өзінің аудандық қалалық білім бөлімдерінде комиссия жұмыс жасайды. Арыздарын беріп, сол жұмысты ұйымдастыруға мүмкіндік толық бар екендігін. Ол аз тұрмысы қамтылған және де жетім балалар, балалар жаңағы мүмкіндігі шектеулі балаларды бұл бірінші кезекте ұйымдастыратын міндетті мектептің әкімшілігі және де аудандық қалалық білім бөлімдерінің жанындағы жұмысшы топтардың құзырындағы жұмыстар екенін біз айтқымыз керек. Бірақ демалудың бір түрін не сәйкес болу керек, бірнеше түріне бару енді ондай әзір біздің мемлекетте мүмкіндік жоқ. Ал жаңағы демалудың бірнеше түрінің бір түрін таңдап алып сол жұмысты ұйымдастыруға міндетті. Ал енді жаңа тамақ жағы қалай балдардың? Бүгінгі күні енді тамақтың мәселесі де жаңа қаржыға кірген. Жалпы бүгінгі күні мына қала сыртындағы демалыс лагерлерге балалардың, мектеп жанындағы тамақпенен ұйымдастыратындардың барлығы ата-ананың есебінен. Ал ұстаздың айлығы, тәрбиешінің жалпы оның жаңағы ғимаратты ұстауы барлығы мемлекеттен болғанменен жаңа тамағы ақылы, ол әр тамақтың
өзінің денсаулық министрлігінің санэпистанциямен бекітілген өзінің нормасы бар. Со нормаға сәйкес өзі тамақты ішу керек. Ал жаңағы жетім балаларға, тұрмысы төмен балаларға мектептердің, ол балалардың өзінің категориясына сәйкес мектептер бюджеттің қаржысынан шешуге болады. Осымен бірге жаңа дәрігер сұрақ қойып жатыр, ұстаздар бар, басқа да тағы бір түрі кәсіподақ ұйымдары арқылы ата-аналар балаларын демалтыруға мүмкіндік алуға болатындығы. Өйткені қазіргі күні бізде көптеген жолдамаларды, путевкаларды кәсіподақ ұйымдары арқылы жасайды. Әсіресе осы сіздің бүгін шақырғаныңызды пайдалана отыра үлкен компанияларға, кәсіпорындарға біз айтар едік, өздеріңіздің ата-аналарыңыздың, жұмыс жасайтын ата-аналардың балаларының сол жазғы демалысына да тек қана білім министрлігі емес, жергілікті атқарушы билік емес, мектеппенен балабақша ұжымдары ғана емес, мына кәсіпорындарда атсалысып балаларының жақсы демалуын ұйымдастырса, ата-аналарынан тиімдірек, көбірек пайда көреді деп ойлар едік. Ұстаздарды атап кету керек. Мен білемін, мына біздің мұнайшылар, мен өзім туған жерім Атырау облысы ғой. Олар мұнайшылар өздерінің балдарын жылда осы зерендік алып келеді. Арнайы самолетпен апарып алып келіп. Басқа осындай жұмыстардың енді қазір бар. Кәсіподақ ұйымдары, әсіресе мына ұстаздардың денсаулық сақтау кәсіпорындары, кәсіподақ ұйымдары жұмыс жасауда, дегенменен барлығы да сол бірдей атсалысса, өйткені ең байлығымыз, бақытымыз бұл бала ғой, белгілі. Шағында телефон сұрап тұр екен, жаңалық кезі. Солар үшін жұмыс жасап жатыр. Тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Ассалаумалейкум. Уәлейкум сәлем. Аз, мен сұрағым мектепке дейінгі баланы. Иә. Yeah. Мен ұлым қазір 5-те, осы октябрьдің 23-інде 6-ға толады. Иә. Yeah. Сол баланы бірінші класқа 0-ға берейін деп едік. Сол бала 26-шы мектеп бар деді Астана қаласында. Соған барсақ, ол жер биыл ұсыныс болады дейді. Енді құрметті ата-анаға мектепке дейінгі балалардың барлығының өзінің өкіметтің бұған ережесі, қаулысы да бар. Кезекке тұру керек, кезекпенен жалпы 5 жасқа толған балаларға бөлек кезек бар. Сол аталған мектепке қалалық білім басқармасына жолығу керек. Барлық мүмкіндігін қарастырады, бірақ мен қазір ұйымдастырады деп айта алмаймын. Өйткені бүгінгі күні 406 мыңнан астам балалар балабақшаның мектепке дейінгі ұйымдардың кезегінде тұрғандығын да атап өтуіміз керек. Жаңа сіздің лауазымыңызды пайдаланып сұрақ қойып жатқан себебі сол ғой. Осы мәселеге байланысты августтың, тамыз айының бір 20-30-дарына таман бір кездессек осы мәселе бойынша. Жақсы. Қарсы болмайсыз ғой? Жоқ. Бұл мәселеге де сұрақ туындайды. Жалпы бүгінгі күні біз қазір білім министрінің тапсырмасымен қазір бір жаңа бағдарламаны дайындап жатырмыз. Өзі 2020 жылға дейін 100% қамту бағытында қазір нақты жұмыстар атқарылуда. Жаңа өлкетану дейсіз ғой. Шынында да бұл жаңалық деп ойлаймын. Мына солтүстік Қазақстан облысының азаматтың балдарын мынау оңтүстік Қазақстан қалып барса жақсы болар еді. Мен жақын арада осы сіз білетін шығарсыз, мынау Қазақстанға белгілі Өнербаевтар отбасы Төлебе ауданында болды мен. Таусамал деген үлкен бір демалыс орындарын көрдім. Сол жерде балдарын демалатын жер деп ойлаймын. Сонда жерге апару керек деп ойлаймын. Енді қазіргі күні біздің кең байтақ елімізде әр 16 регионның барлығында да керемет жерлер бар. Әр елдің бір өзінің ерекшелігі бар. Жалпы бүгінгі күні Назарбаев интеллектуалды мектебінің тәжірибесін 35 біздің облысымыздағы мектептерге енгізіп жатырмыз. Сол жерде үлкен бір тәжірибе басталды. Қазір бір регионның баласын екінші регионға алып бару жөнінде осындай мына басқа шетелдерде де мүмкіндіктердің бар екендігін. Бүгінгі күні жаңа осы 7-ші сыныпта өлкетануды енгізіп жатырмыз деп отырмын. Келешек бұндай жұмыстарды басталуда. Біз енді оқу бағдарламасы ретінде бастап жатырмыз, бірақ қазіргі күні алдымызға қойып отырған
үлкен проект бұл облыстардың балаларын Астанамен таныстыру. Бірінші деңгейі, бірінші этапы сол, қазір осы бағдарлама жұмыс жасап жатыр. Көптеген облыстардан қазір балдар келіп, өзінің сүйікті жаңа Астанасымен танысуда. Тағы да мен бір байқағаным баяндамада төтенше жағдай министрлігі жауап берді үкімет алдында. Дайындық қалай ол жағынан? Бүгінгі күні енді балдар ертең суға түседі, жаңа көрсетті ғой жаңалықта. Суға түсе бастады. Сондай бір қауіпті жағдай болмасын деп жол ережесін бұзып отқан жағдайлар болып жатыр мінекей. Өкінішке орай бұндай жағдайлар өмір болғасын кездесіп те тұрады. Бірақ дегенменен біз баламызды сақтау бұл үлкендердің жұмысы. Сол себепті осы қазір төтенше жағдайлар министрлігімен, денсаулық министрлігімен тығыз байланыста білім министрлігі жұмыс жасауда. Барлық талдаулар жасалынды лагерлерге. Дегенменен жергілікті атқарушы органдарға, білім басқармаларына, барлығына біз мұқият тағы да бір рет осы ережені әсіресе сақтауды, балаларды бір өзін қалдырмауды, өйткені бұл енді 10 жасқа толмаған кішкене ғана балалар суды енді көрмеген осылардың барлығына бірінші осы жазғы демалысымыз қайғыға ұшырамай нәтижелі баламыздың дамуына мүмкіндік әкелетіндей қазір жұмыстар жасалуда. Дегенменен сұрақтар бар, әлде де дайындалып жатқан жерлеріміз бар. Бүгінгі енді бірінші маусымнан бастап осы жаңа аталған демалыс лагерлері жұмысын бастайды деп жатырмыз. Тамыз айының 25-27-сіне дейін өзі жұмысын атқарады. Үш айдай төңірегінде осы уақыттарда мұқият ата-аналарға, тәрбиешілерге жұмыс жасауды біз енді сұрар едік. Рахмет. Жал, сол лагерге бару үшін ата-анасы арыз жазу керек пе? Қайда бару керек? Жалпы қандай жолы бар осы? Бүгінгі күні өте маңызды сұрақтардың біреуі бұл жұмыспенен барлық ата-ана өзінің баласы тіркелген мектепке бару керек. Сол мектеп арқылы, мектептің әкімшілігі арқылы барлық жұмыстардың жүретіндігін біз назарына тағы да бір салар едік. Жалпы ата-ана баласын демалдырғысы келсе мектептің әкімшілігіне бару міндетті. Мына биыл Бөбек, Балдәурен республикалық орталықтарда қанша балаға қызмет көрсетіледі? Бүгінгі күні Балдәуренде мен болдым. Өте жақсы жағдай. Бөбек, Балдәурен, тағы да бізде мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған Алматыда ұлттық орталық бар. Реабилитация дейді ғой, центр сол бар. Бүгінгі күні қазір Бөбек те, біздің Балдәурен де 12 ауысыменен қазір жұмыс жасайды. Балдәуренде 4000-ға жуық балалар демалады жыл бойы. Бұда енді ең аз дегені 15-20 күннен демалады балдарымыз. Бұған енді бүкіл регионның барлық балдары келеді. Бір ауысымы 288 баланы қамтиды. Қазір енді жазға дайын балдарды қабылдап, балдарға толық сол сауықтыру мүмкіндігін жасайды деп есептейміз. Бөбек те, Балдәурен де жаңағы ұлттық орталықта. Тағы да сұрақ бар екен, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Алло, сәлеметсіз. Уәлейкум сәлем. Жаңыл Жұнтаева, сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Мен сізге сұрақ қойын деп едім. Мен мектепте мұғаліммін. Екі жылға сәйімнен жазған декретке шығып бара жатырмын. Сосын мен жұмыс істеймін деп бүгін барсам, директор маған тағы да бір жыл отырып кетсін заң бойынша деп 3 жыл деп айтты. Ал мен 3 жылға дейін жұмысыма отыра берсем, балаларыма ақша айдан табам. Ондай болса үкімет төлемей ма? Сұрақ қойын деп едім. Жоқ, сіз өзіңіз мектептің басшылығына барып, жұмысқа уақытыңызда, келем деген уақытыңызда келуге мүмкіндігіңіз бар. Оның үстіне оқу жылы аяқталды, сағат бөлу рәсімі енді басталады, сіздің толық мүмкіндігіңіз бар. Осы жерде естіп отырған аудандық қалалық білім бөлімдері болса, білім басқармасы қай облыста екен? Мәселесін шешу қажет екендігін айтқымыз келеді. Енді жақсы болды. Жоғарғы сынып оқушыларын жұмыспен қалай қамтамасыз етіледі? Енді баяғыда біз бала кезімізде жұмыс жасайтын едік, демалыс болмайтын еді. Ал енді мына ересек балдар ал. Жалпы өзіңіз енді заңгерсіз, еңбек кодексінде
Осы 14 жастан жоғары балаларға 2,5 сағат пен 4 сағаттың ортасында жұмысқа пайдалануға болатындығы айтып көрсетілді. Бүгінгі күні біздің министр Бақытжан Тұрсынов оқысы өзінің баяндамасында да айтты, екінші бағыты бұл балдарды жұмыспен қамту, жұмыстарын да ұйымдастыру. Осы аса маңызды жұмыстардың біреуі бұл да. Үйткен себебі 9-10 сынып енді балалардың көбісі жұмыс жасағысы келеді. Тіпті балаларға қызық бүгінгі күні өзі ақша айлығын тауып, жаңа оқу жылына тиісті киімдерін алса деп жұмыс жасап жатыр. Оған байланысты қазір бізде орманшылар отрядтары, көгалдандыру отрядтары, мына мектептерде жаңа жай жөндеу жұмыстарына пайдалануға болатындығын атап көрсетті. Бүгінгі күні біз енді облыстардың ақпараты бойынша осындай жұмыспенен қамтылып жатыр. Бүгінгі күні енді 9-10 сыныптың балдары 300 мыңнан астам балалар бар. Сол балдарды толық пайдалануға болатындығын бүгінгі күні бірақ сондай жұмыстар ұйымдастырылуда. Ұйымдастырат, жұмыстар жасалып жатыр. Енді облыстар бар, өте жақсы жұмыс жасап жатқан. Ақтөбе, Қостанай облыстары. Тыңда отырмыз. Айта беріңіз. Ассалаумалейкум. Уалейкум салам. Мен Серік Қамбар деген мынау Қарағанды облысы шет ауданы Ақжал кентінен ақсақалдар төрағасымын. Мен ана мырзаға мынандай сұрақ қойғым келеді ханымға. Иә. Мысалы бізде Ақжал кентінде жаңа мырыш деген шетелдік компания бар. Иә. Başçısı Seken Koşanıp degen mırza Правкомға қалып барып беріп, сол сияқты Нұрислам деген Айтбай Василибаева деген азаматтар бар. Осы азаматтардың өздерінің ауылдың азаматтары екен Қошанып десеңдер. Осы ауылдың азаматтарының арқасында менің айтайын дегенім, көп кәсіпорындар көңіл бөлмейді ғой. Иә. Мысалы бізде былай қалыптасқан, жылына 100 бала мысалы лагерге барады, жаңағы демалуға. Мысалы бірінші жылы барды, айтайын мен сізге Буралай Көкшетауға. Келесі жылы барды Павлодарға. Биыл тағы Қостанайдың сасының борына барайын деп отыр. Міне қараңыз, мында мысалы жаңағы балаға табиғатты көрсету, жерді көрсету мысалы, демалу деген сияқты көп көңіл бөлінеді. Бұған жаңағы ең біріншіңі талап, жақсы оқитын балалар болса, екінші, мысалы мына семья жағдайы төмен дейді ғой. Иә, иә. Сондай жағдайда балалар алынады. Ал енді менің айтайын деп отырған бұл кәсіпорынның мысалы басшыларына мен ата-аналардың артынан ақсақалдардың атынан осындай рахметімді айтқым келеді. Ай, рахмет сізге. Рахмет. Рахмет, рахмет, рахмет. Көп рахмет. Ал енді мұғалімдердің осы жаңыл бір үлкен күрделі сұрақ қояйын деп отырмыз. Мұғалімдердің көбісі әйел адамдар. Ер азаматтар жоқ. Соған байланысты әртүрлі жағдайлар болып жатыр деген бір эксперттердің сөздері бар. Бұған қалай біз өзіңіз жеке өзіңіз департамент басшысы ретінде емес, қарапайым азамат ретінде не айтар едіңіз? Енді жалпы мектепте ер мұғалімдердің болғаны жақсы. Мен енді болмайды деп айта алмаймын, бірақ мен айта алмас едім. Бұл жерде біз жаңағы ұстазды жынысына қарай бөлмейміз, жалпы оның біліміне, интеллектісіне қарай. Ол әйел ма, ер адам ба, ең бастысы балаға мықты білім беру, мықты тәрбие беру. Ал біздің еліміздің қай азаматы болмасын, ол соған толық мүмкіндік бар. Ал бала еліктейтін жағдай тек қана 45 минут сабақта емес. Ол үйінде ата-анасы бар, әкесі бар, баланың қоғамы бар. Бар жерде бар, сай адамдар қарсы алатын. Барлық жерде толық мүмкіндік келеді. Жалпы біз бүгінгі күні біліміне, өзінің интеллектісіне қарап бағалауымыз керек дейді. Бүгінгі көзқарас бағдарламасының қонағы болған Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі мектепке дейінгі және орта білім департаментінің директоры Жонтаева Жаңыл. Құрметті көрермендер, мен бір айта кеткен, ертең біздің көзқарас бағдарламасына мүгедектер мәселесін қараймыз, себебі бүгін үкімет отырысында бірінші рет осы мәселе талқыланды. Сондықтан аман-есен келесі өскенше сау болыңыздар.